Сәлеметсіздер ме? Мен осы жақта, осындай жерде ата анаммен жүрдім. Мынау менің анам Жанар, анау менің қарындасым Әсемай. Және қараңыз, ал мынау менің әкем Ерлан. Сәлем! Біз осы жерде өстіп аралап жүрміз. Әдемі, иә? Содан біз осындай жерде әдемі жүрміз. Бұл жерде кинохана да бар. Осының үстіне мынау қанша қабат? Төрт қабат мынау. Шықсаңыздар, әдемі, ерекше «Аватар» қойылып жатыр қазір. Менің жасым 7-де. Сәлем! Мені Арлан деп шақырсаңыздар болады. Осындай әдемі жерде анам қиын жақсы көреді. Осындай әдемі сатын жерлер бар. Біз қаншаншы қабат? Бірінші қабатта жүрміз. Не, көтерілдік па, білмеймін өзі. Осы қабаттарды білмеймін. Мені келіп көріп тұрсаңыздар болады. Мен барып осындай жерлерді аралап, сізге таныстырамын. Мен ата анамды қиын жақсы көремін. О, а, а. Біз де сені жақсы көреміз. Әне, көрдіңіздер ма? Естіңіз, не дедің, мама? Біз де сені сүйеміз. Көрдіңіздер ма, менің анам ғой, Жанаргүл Төлеухан. Иә, Төлеухан қызы, Төлеухан, Төлеухан қызы Жанар. Сөйтіп айтсаңыздар болады. Бүгін бізде жақында қалды негізі жаңа жылға. Бүгін қаншасы, мама? Бүгін қаншасы, мама? Бүгін қаншасы, әке? Бүгін қаншасы? Бүгін 24-і. Біз осындай жерге аралап, кинохана көрмекшіміз. Қане, міне, қараңыздар, осындай. Қазір «Аватар» көреміз. Мен сіздерді жақсы көремін. Сол үшін мен сіздер осы жерге келуіңіздерге үміт етемін. Не, лайкқа тіркеліңіздер. Лайкқа тіркелмесеңіздер, көріп отырыңыздар. Жарай ма? Бізде көп нәрсе бар. 2022, бүгін мен шілденің 13-і туылғанмын. Қараңыздар, әдемі, иә? Әдемі. Міне, ата анам, ата анам. Міне, сол үшін, міне, мына екен. Опа, менікі емес енді. Мына әдемі опа, менікі емес, түсіндіңіздер ма? Мына көк киім киген қыздың баласы, сол менікі. Міне, мынандай сулпаққа келдік. Енді негізі біз сулпаққа кіру керекпіз. Мен қазақпын, Қытайдан келген қазақпын. Сәлеметсіздер ме? Сол үшін мен, жарайды.